ирактық спортшы Әлмис Хайык Мұханат бар, және қандық спортшының алдына қойылған мақсат жарысқа ең бастысы қатысып, сол олимпиялық лицензиялық турнирлер санын толықтыру. Владимир Седовқа әлі Қазақстан чемпионатына қатысу қажет. Один из самых опытных, мы говорили уже, Владимир Седов, он сейчас передается нам напряжение Алексея Ни. Я не сомневался, Владимир Седов становится обладателем золотой малой медали в рывке, ну это уже... полшага к пьедесталу. Ну, не самое главное было изначально такая заявка. Самое главное было участие. Потому что Владимиру Седову 28 лет. И ему нужно, конечно же, хочет попасть парень на Олимпиаду. Хочет уже на красивой ноте завершить свою спортивную карьеру. Но хотя, в принципе, 28 лет это не возраст для спортсмена такого уровня. Владимир Алатнасулара. Алла, дегенмен, мне хазардин возьмите, был спортшоу, са. Қазақ ауыр атлет, ал Өзбекстан спорт кешеніндегі қазақстандық жанкүйерлердің керемет қолдауына сіздер құлақ түріп отырсыздар. Егер осы салмақты көтер алса, Владимир Седов 386 келілік межені бағындырмақ. Сонымен. Владимир Седов, бұл Азия чемпионатының абсолютті чемпионы. Владимир Седов бірінші орынға қол жеткізді. Қандай керемет көрсеткіш. Владимир Седов кешегі 85 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде сынға түскен біздің тағы бір талантты спортшымыз Денис Уланов секілді. Өз салмақ дәрежесінде Азияның абсолютті чемпионатында абсолютті чемпион дегеніміз. Үш алтын жүлдеге қол жеткізу, жұлқа көтеру, серпе көтеру және қосайыстың қорытындысы бойынша қазақстандықтар жарауда болды. Азия чемпионатында екі спортшы толыққанды жүлде қоры, барлығы алтын. Бұдан басқа бізге тағы не керек? Хорошую разминку провели Владимир Седов и Денис Уланов в преддверии республиканского первенства по тяжелой атлетике, потому что им обоим нужно было участвовать во втором лицензионном турнире. Напомню вам, что Седов был призером чемпионата мира в 2014 году, а его более молодой коллега участвовал в лицензионном турнире на Кубок президента Российской Федерации. Весит вот снова казахстанский флаг. Как приятно видеть такие моменты, тем более, что заждались мы давно, мы не ощущали вкус золотых медалей именно в тяжелой атлетике. Задавали то... Жене Владимир Седов, Азия чемпиона. Мне Владимир, вот он до стара. Владимир Седов, ты джинсен. Ерекшатов, это где? Жене Казахстан Республикасының